Ассаламу алейкум. Эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студия Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қаралтынның астанасы кеншілердің кәсіби мерекесін тойлауды бастап кетті. Дәстүр бойынша облыс әкімі Ерлан Қошанов аталмыш саланың ардагерлері мен үздік қызметкерлерін марапаттады. Биылғы оқу жылынан бастап қаламыздағы мектеп мұғалімдері бірыңғай киім үлгісіне көшті. Сондай-ақ жаратылыстану бағытындағы пәндер ағылшын тілінде оқыту әдістемесі жетілдірілген деңгейде жалғасады. Шағарымызда шағын сәндік сәулеттік композициялар саны артып келеді. Кеншілер мерекесі қарсаңында аймақ басшысының тапсырмасы бойынша қала саябақтарын абаттандыру жұмысы жүргізілді. Кеншілер күніне арналған салтанатты жиын дәстүр бойынша кеншілердің мәдениет сарайында ұйымдастырылды. Аймақ басшысы қарағандылық кеншілерді кәсіби мерекелерімен құттықтап, сала ардагерлері мен үздік қызметкерлерді мемлекеттік наградалармен марапаттады. Бүгін міне Қарағанды шаһарында осымен 70-ші мәрте кеншілер мерекесі жоғарғы дәрежеде тойланғалы отыр. Биылғы жылы мерейтойлық мерекені жылдағыдан ерекше өтті деп айтуға толық негіз бар. Себебі кеншілер мәдениет үйінде өткен салтанатты шараға келген шахтерлерге қызыл кілем төселіп, жанды оркестрдің әуелеген әнімен қарсы алды. Бір сөзбен айтқанда, қала басшылығы өздерінің кеншілерін Голливуд жұлдыздарынан артық қарсы алды деуге толық негіз бар. Бүгінде шахтерлерге арналған салтанатты мерекелік шарада жергілікті би топтарының сахналық қойылымдарымен бастау алған болатын. Кеш барысында сөз алған облыс әкімі Ерлан Қошанов шахтерлер мен қарағандылықтарда ең үздігім деп кеншілер еңбегі қашанда бағасыз қалмайтындығын жеткізді. Елбасымыз баса айтқандай, бұл біздің жеріміздегі ең қаһармандық еңбек. Қарағандыны қарағанды қылған ол ең алдымен біздің шахтерлер. Бүгінде Қарағанды өңірі кеншілері облыс экономикасына, оның дамуына ерекше үлес қосып жатыр. Сол себепті сіздерге үлкен рахмет айтып, еңбектеріңізді біз жалпы қоғам әрқашан өте жоғары бағалайтынымызды осы жерде жеткізгім келеді. Сондай-ақ салтанатты шара барысында облыс әкімі Ерлан Қошанов бірқатар кеншілерді ерен еңбегі үшін алғыс хаттармен марапаттап, бағалы сыйлықтарды табыстады. Дәл осындай марапатпен Нұрмұхамбетов Жаукен марапатталады. Қарағанды көмір бассейнінің ардагері, ветеран. Қол соғыңыздар. Шахтерлік әлемдегі ең ауыр, ең қауіпті мамандықтардың бірі, бірақ еңбектен қашпаған қарағандылық кеншілер төл мерекелері қарсаңда жүздеріне күлкі үйіріп әріптестерін төл мерекелерімен қуана құттықтасып жатты. Дай бог нашей Караганде, нашей шахтерской Караганде слава. И вам, всем шахтерам, которые здесь присутствуют, с праздником и всех вас. Я всех поздравляю. Шахтеров, Караганда, город шахтеров, и поздравляю всех, что здоровья, счастья, благополучия, живите достойно. Айта кедейік, осыдан тура 70 жыл бұрын Қарағанды қаласында, яғни 1947 жылдың тамыз айында кеншілер мерекесі ресми түрде аталып өткен болатын, ал бүгінгі 70-ші кеншілердің мерейтойы бұнымен аяқталған жоқ. Демалыс күні арнайы кеншілер үшін ондаған мерекелік шаралар өз деңгейінде өтетін болады. Жанайдар Майкен, Сергей Высоков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл кеншілер күні мерекесі 70-ші мәрте аталып өтпек. Шаһарымызда дәстүрге айналған кеншілер құрметіне арналған мерекелік іс-шаралар легі екі күнге жалғасады. Қала тұрғындары мен қонақтары орталық мәдени және демалыс саябағына барып, қызықты мәдени және спорттық шараларға қатысып тамашалай алады. Кеншілердің кәсіби мерекесінің тарихы кеңес үкіметінен бастау алады. Кеншілер 1947 жылдың 10-шы тамызында ресми атаулы мереке ретінде бекітілді. Ал кеншілер күніне арналған ең бірінші мерекелік іс-шара 1948 жылдың 27-ші тамызында ұйымдастырылды. 1948 жылдың 28-ші тамызында Қарағанды көмірін өндірудегі жетістіктері үшін қарағандылық 10 шахтерге социалистік еңбек ері атағы берілді. Көмір өнеркәсібі мекемелерінің 500-ден аса кеншілері мен қызметкерлері Қазақ КСР жоғары кеңесінің
кеңесінің құрмет грамотасымен марапатталды. Историческую ночь Алексей Стаханов впервые дал свой небывалый рекорд. Сенбі күні орталық мәдениет және демалыс саябағында кәсіби шеберлерге арналған көмір батыры сайысы өтеді. Аймағымыздың бірқатар көмір кәсіпорындарының жұмысшылары үздік қызметкер атағы үшін сайысқа түсетін болады. Биыл кеншілер күніне арналған салтанатты іс-шара Қарағанды қаласының кеншілер мәдениет сарайында өткізіледі. Облыс басшылары кеншілерді кәсіби мерекелерімен құттықтап, еңбек озаттарына құрмет грамотасын табыстайды. Жыл сайын ұйымдастырылатын кеншілер мерекесімен оларға деген құрмет ешқашан өз құнын жоғалтпақ емес. Қарағандының орталық мәдениет және демалыс саябағында кеншілер астанасының шығармашылық ұжымы концерттік бағдарламасын ұсынады. Кеншілер төл мерекесі күні Олимпийская көшесінің саябағында музыкант Виктор Цойға арналған ескерткіштің салтанатты түрде ашылуы болады. Аталмыш шараға кеңестік рок жұлдызының әкесі Роберт Цой қатысады деп күтілуде. 28 тамыз күні Олимпийская көшесінде қаламыздың музыкалық топтарының қатысуымен қайырымдық концерті ұйымдастырылады. Жексенбі күні кеншілер шаһарындағы мерекелік іс-шаралар жалғасын таппақ. Қарағандының орталық мәдениет және демалыс саябағында Қарағандының жастық жылдары дәстүрлі ретро-фестивалі ұйымдастырылады. Ал фестивальдің соңы түрлі отшашулармен аяқталады. Айдана Несіпбай, Дастан Жанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал биылғы оқу жылы да өз жаңалығымен басталмақ. Жаратылыстану пәндерін ағылшын тілінде оқыту әдістері жетілдірілген деңгейде жалғасады. Сондай-ақ шаһарымыздағы 10 мектепте ұстаздар бірыңғай үлгідегі киімдер киетін болады. Бұл жаңалықтар Қарағанды қалалық білім бөлімі өткізген тамыз мәслихатында мәлім болды. Конференция барысында білім көрмесі ұйымдастырылып, қала әкімі мектептердің жаңа технологиясымен танысып, мектепке дейінгі тәрбиеленушілердің өлең тақпағын тыңдады. Биылғы жылы жаңа білім мазмұны аясында оқушылар жаңа әдістемелер арқылы оқиды. Бүгінде министрлік тарапынан қазақ тілін оқытуға да өзгерістер енгізілуде. Қаламыздағы кейбір мектептерде Еуропадағыдай тыңдалым, жазылым, оқылым белсенді түрде үйретіледі. Оқушылар алған білімін өзара қарым-қатынас ретінде бір-бірімен пікір алмасып жетілдіреді және тапсырманы жарыса орындайды. Биыл бірінші, екінші және бесінші, жетінші сыныптар жаңа білім мазмұнының жаңа бағдарламасымен жұмыс істейді. Осыған байланысты жазғы уақыттарда көптеген жұмыстар атқарылды. Мен де көптеген өзімнің әріптестеріммен бірге білім мазмұнын жаңарту курсында оқыдым. Алдағы оқу жылында бірінші, екінші, бесінші, жетінші сыныптардың бағдарламасы өзгерген. Оған қоса балалардың креативті ойлауын, еркін сыни көзқарасын қалыптастыруда осынау ұстаздардың еншісінде. Сондай-ақ 38-ші гимназияда оқушылар химия, информатика пәндерін ағылшын тілінде оқиды. Педагогтар оқушыларға инженерлік технологияны жоғары деңгейде үйретуді қолға алмақ. В нашей гимназии в этом году... Біздің гимназияда информатика ағылшын тілінде оқытылады. Инженерлік технология бойынша робототехниканы оқып үйретеміз деп отырмыз. Балаларға жан-жақты білім беруге тырысамыз. Тамыз мәслихатында білім саласындағы мәселелер де талқыланды. Қала әкімінің айтуынша қазір көптеген мектептер жоспарлы түрде оқу жылына дайындалып жатыр. Білім ошақтарында құрылыс жұмыстары мен жөндеу шараларын балалар мектепке барғанша аяқтау қажет. Сонымен қатар жас отбасылар мен педагогтарға да үйлер салынып жатыр. Недавно нам подтвердили протокол был подписан президентом страны. Өткенде ғана президент хаттамаға қол қойып, жаңа үй салғалы жатырмыз. Онда 1500 отбасы баспанамен қамтылады. Жаңа пәтерлерге мұғалімдер, жас отбасылар ие болады деп ойлаймын. Осында үйлер салып, біз сіздердің өткір проблемаларыңызды шешуге тырысамыз. Конференцияға қатысушылар үш тілді оқыту жүйесін енгізу бағдарламасын да талқылады. Бүгінде бұл бағытта тиісті шаралар атқарылуда. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал шаһарымызда шағын сәндік сәулеттік композициялар саны артып келеді. Кеншілер мерекесі қарсаңында аймақ басшысының тапсырмасы бойынша қала саябақтарын абаттандыру жұмыстары жүргізілді. Қала бойынша бой көтерген мүсіншілер мен сәндік композициялар саны 16-ға жетті.
Қарағанды қаласының суретшілер одағының мүшесі Наталья Иванина бүгінгі күні шахарымызды көркейту мақсатында үлкен жұмыс атқарылғандығын айтады. Кеншілер астанасын гүлдендіру мен әсемдеуді үлкен талғаммен және жауапкершілікпен атқару керек дейді ол. Сұхбат барысында Наталья Ивановна қаланың сәні мен мәнін келтіретін игістер бастамасын осыдан 11 жыл бұрын суретшілер одағының мүшелері көтергендігін айтып кетті. Және Қарағанды ауданында бой көтере бастаған сәндік сәулеттік композициялар көркейту жұмыстарының тек бастамасы екендігін тілге тиек етті. Еще в 2006 году. Біз жасаған сәнді композициялар қаламызды көріктендіріп сән беруде, және шахарымыздың мәдениетін аша түседі. 2006 жылдан бері сәулетшілер одағының мүшелері қаламызда осындай композицияларды орнатуды ұсынып келді. Түрлі қиындықтарға байланысты бұл жұмыстар ағымдағы жылы ғана қолға алынды. Осыдан екі ай бұрын ғана кеншілер шахарын көркейту мақсатта бар жоғы үш мүсін орнатылған болатын. Ал бүгінде сондай композициялардың 16-сы бой көтеріп үлгерді. Қарағанды көшелеріне көрік беріп тұрған бұл композициялардың бір ерекшелігі түнгі уақытта түрлі түсті шамдармен жарқырап, қала тұрғындары мен қонақтарына шаттық сыйлайды. Сонымен қатар мүсіндерді жасау барысындағы техникалық қауіпсіздік шаралары да ойластырылған. Мәселен, бүлдіршіндер мініп суретке түсер болса, қырларына жарақаттанып алмас үшін қырсыз жасалған, сондай-ақ биіктен құлап кетпес үшін аласа. Орнатылған мүсіндердің бірі Сарыарқа композициясы қала орталығында Әлиханов және Ерубаев көшелерінің қиылысына қойылды. Бұл композицияны жасау үшін жарты жыл уақыт кеткен көрінеді. Мерзім бойынша орналастыру үшін суретшілер күні-түні тынбай еңбек еткен екен. Аталмыш нысандарды жасау барысында қаламыздың 8 суретшісі жұмылдырылған. Сәндік сәулеттік мүсіндер көздің жауын алып қана қоймай, тарихтан сыр шертеді. Аяжан Ералықызы, Төлеген Рашидов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Рухани жаңғыру бағдарламасының облыстық жобалық кеңсесі бүгін азаматтық бастамалар күнін ұйымдастырды. Онда көпшілік өздерінің ұсыныс пікірлерін айтып, түрлі жобаларын тапсырды. Бұған дейін аймағымызда жалпы 270-тен астам жоба құрылып, реестр жасалған. Ұсынылған жобалар алдыңғы уақытта белгілі жүйеге келтіріліп, тиісті органдар арқылы жүзеге аспақ. Рухани жаңғыру жобалық кеңсесіне келген Келдібай Ұлжанов қаладағы билбордтар мен көрнекі құралдарға жазылған аудармаларға көңілі толмайды. Сондықтан кәсіпкерлер белгілі атаулар жазғызуға тапсырыс береді, кәсіби аудармашыларға аудартып алғанын дұрыс көреді. Қажет болса, аударма жасауға өзі де әзір екен. Болмаса, жарнама агенттіктеріне кәсіби аудармашыларды алу міндеттелсе, және тиісті талаптарды орындамағандарға арнайы шара қолданылса дейді. Но кәсіпкерлер олар өздерінің жаңа жарнамаларын, басқа да шаруаларын қазақ тіліне аударатын, соған жауапкершілігін қарап, сапалы аудармашыға берсе, кәсіби аудармашыға берсе, сонда біздің жаңағы мемлекеттілдегі қателіктерді жаңағы аз болады. Республикалық сарапшылар кеңесі елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласына орай туған жер бағдарламасын 4 бөлікке бөлген. Олар тәрбие және білім, атамекен, рухани қазына, ақпарат толқыны. Шілденің 28-інде алғашқы бастамалар күні өткізілген, онда 20 шақты адам келген. Содан бері ел азаматтары толассыз келіп, өз идеяларын ұсынуды. Бұл идеяларды арнайы мамандар тиісті жүйеге түсіріп, жүзеге асыру тетіктерін қарастырады. Туған жер деген арнайы жоба бар. Бұл жобаның арқасында 115-тен астам, мысалы, біз қарап отырмыз, біздің кәсіпкерлер, неше түрлі жеке тұлғалар, белгілі адамдар біздің осы өңірде туып өскен. Солардың бәрі өздерінің ақшасын салып, әртүрлі әлеуметтік мәселелерді шешуге өзінің ынтасын білдіріп жатыр. Оның бәрін біз қазір көріп отырмыз. Елбасының тапсырмасы бойынша рухани жаңғыру бағдарламасының жобасы 2022 жылға дейін жалғасады. Оған дейін ұсынылған жобалар зерттеліп, көпшілік арасында талқыланады. 2022 жылдар бірізге түскен кезде нақты бағдарлама ретінде бекітіліп, атқарылмақ. Жаңабек Нарып, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарқаралы ауданы орталығындағы Құнанбай қажы мешіті 1847 жылдары салына басталған. Ол мешіт халықтан жиналған қаржымен қоса Құнанбайдың өзінің ақшасына құрылыс жүргізілген. Кеңес үкіметі кезінде кітапхана астық сақтайтын қоймаға дайналды. 1989 жылдары жергілікті халықтың қолдауымен ғимарат күрделі жөндеуден өткізіліп, қайтадан мешіт ретінде қолданысқа берілді. Бүгінде Қарқаралы қаласындағы сәулетті ғимараттардың бірі Құнанбай қажы мешіті сакралды Қазақстан бағдарламасына енгізілген.
Қарқаралды алғаш мешіт тұрғызуға құсбектері аға сұлтан болып тұрғанда кіріскен. Халықтан қаржы жинап, патшаға хатта жазған. Алайда олыс аяғына жетпей, құсбектерінің орнына Құнанбай аға сұлтан болып сайланады. Содан кейін Құнанбай Өскенбайұлы халықтың жинаған қаражатына өз ақшасын қосып, мешіт 1851 жылы тұрғызылды. Мешітті салуға қаржы қазақтарды да жалдаған айтылады. Сондықтан Орта Азия үлгісінен бөлек құрылыстың кейбір өзгешеліктері бар. Қаншама жыл сәулетті құрылыс болып тұрған ғимарат кеңес үкіметі кезінде тозып кетті. Кейін астық қоймасы соңғы кезеңде кітапхана болып тұрған. Мешіт әр жылдары әртүрлі жаңа 20-шы ғасырда әртүрлі оқиғаларды бастан кешілді. Яғни 1941-45 жылдары Ресейден жаңада қоныс аударылған адамдардың барақ ретінде пайдаланды. Кейін 54-ші жылдары тың үйіру жылдары келген адамдардың жаңа жатақханасы ретінде пайдаланды. Сонымен ғана кеңес үкіметінің кезінде бұны жаңағы мешітті жағып жіберу жаңағы факторлар кездесті, бірақ соған қарамай мешіт бүгінгі күнге дейін жетті. Тарихшылардың пікірінше Құнанбай мешітке татар молдаларын емес қазақтан шыққан діндар азаматтарды имам қылған. Алғашқы имам Қасен молда болған деп айтылады. Кеңес үкіметінің соңғы кезеңінде Қарқаралы халқы үкімет басшыларына хат жазып, 1989-1990 жылдары мешіт қазы реставрация институтының бастамасымен қайта жөнделген. Қазіргі таңда Құнанбай қажы мешіті Қарқаралының сәулетті құрылыстарының бірі. Бүгінде ғибадат үйіне 300-дей адам сияды. 89 жылдан бастап бұл мешітті қалпына келтіру ісі қолға алынған. Сол кезде мынау қазіргі Солтүстік Қазақстан облысында әкім болып қызмет еткен Тайыр Мансұров ағамыз, сол кісілер бастама көтеріп, кейіннен тәуелсіздік жылдары қалпына келтірілген. Құнанбай қажы Өскенбайұлы 1804-1886 жылдары өмір сүрген тұлға. Қарқаралы округінде 1849-1850 жылдары аралығында аға сұлтан болған. Құнанбай қажының патша үкіметінің қысымына қарсы жасаған әрекеттері, игі істері және Кенесары ханмен арасында қарама-қайшылыққа толы жағдайлар тарихта жазылып қалған. Жаңабек Нарып, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қыркүйек айының алғашқы үш күнінде тойланатын мұсылман қауымының қасиетті құрбан айт мерекесі қарсаңында шаһарымыздағы мал сойылатын жерлер белгілі болды. Қалалық әкімдіктің хабарлауынша санитарлық талаптарды сақтау негізінде мереке күні құрбандық шалатын бірнеше орындар дайындалған. Атап айтқанда, Бала Қажы мешітіне қарама-қарсы Тұлпар Әмбебап сауда базары, сондай-ақ жеке кәсіпкерлерге тиесілі Резник көшесі 18, Сәтбаев көшесі 204-2, және Склаская көшесі 8-10 мекен жайларында мал союға болады. Айта кетейік, мерекенің алғашқы күні, яғни 1-ші қыркүйек елімізде демалыс күні болып жарияланды. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.